Орындалған ән күй құрметте алғыста бүгін ақ жилекті абзал жандарға арналды. Үшінші мегаполис тұрғындарының саулығын ойлаған медицина қызметкерлері бұл күні кәсіби мерекесін атап өтуде. Оларға арнап опера және балет театрында арнайы мерекелік кеште ұйымдастырылды. Медицина қызметкерлерін төл мерекесімен құттықтаған қала әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұқан ақ халатты абзал жандардың пандемия кезеңіндегі еңбегін де ерекше атап өтті. Медицина қызметкерлерінің еңбегі ақысын да көтеріп жатыр. Қазір дәрігерлер 400 мыңның төңірегінде айлық алады. Осы 20-20 жылдан бастап, жылдан жылға көтеріп келе жатыр. Бұл да шек емес. Ең көп айлық алатын, ең көп еңбегі ақы алатын бұл медицина қызметкерлері болу керек, тиіс деп ойлаймыз. Себебі адамның жаны Конституция бойынша ең бірінші құндылық, ең алғашқы құндылық. Сол құндылықты құндақтап ұстайтын медицина қызметкерлері ең көп жалақы алмағанда кім алады? Сондықтан медицина қызметкерлерінің алдында бас иеміз. Салтанатты жиында денсаулық сақтау саласында қызмет етіп жүрген медицина мамандарына денсаулық сақтау министрлігінің құрмет грамотасы, қала әкімінің алғыс хаты мен денсаулық сақтау ісіне қосқан үлесі үшін және еңбек ардагері медалі табысталды. Медицина саласында 40 жыл қызмет етіп келемін. Түрлі саласында талай жерде басшы қызметін атқардым. Былтыр зейнеткерлікке шығып, қазір нөмірі қаладағы нөмір 4-ші емханада кеңесші фтизиатрия жөнінен, түркі жөнінен кеңесші жұмыс істеп жатыр. Бізге үлкен қолдау көрсетіп жатыр. Мейлі жалақы көбейіп жатыр. Жаңа ең көп алатын жалақы медиктерде болу керек деп жаңа қала басшысының орынбасары айтып жатыр. Олар ол кісілерге де үлкен-үлкен алғыс білдіреміз медицина қызметкерлерінің атынан. Действительно, дені саудың тәні сау деген қазақтың мақалы бар ғой. Деніміз дендеріңізге саулық тілейік. Жыл басынан бері шетелдік мамандарды тарта отырып, 10 дәрігерге арналған шеберлік сабақтар ұйымдастырылған. Осы оқу барысында 50 дәрігер, акушер, гинеколог, неонатолог, реаниматолог, педиатр, акушерлер тиімді перинаталдық күтім технологиясын енгізу тақырыбында білімін жетілдіріпті. Қалада медициналық көмектің қол жетімділігін арттыру мақсатында инвесторлар есебінен 13 жаңа денсаулық сақтау ұйымдары ашылған. Осылайша 207 мың қала тұрғыны медициналық көмекпен қамтамасыз етілді. Бұдан өзге бұл салада жетістік аз емес дейді шаһардың бас дәрігері. Облыс пен қала бөлінген елдері көп жетістіктерге енді қол жеткізуге тырысып жатырмыз. Енді қазіргі уақытта осы мына ең бастысы мына халыққа қол жетімділік. Мына орысша айтқанда шаговая доступность дейді. Соған байланысты қазір мына жеке мен мемлекет серіктестік арқылы қазіргі уақытта мына поликлиникалар дейміз, емханалар осындайлар көбірек ашылып қазіргі уақытта солармен халыққа қол жетімділік жасап отырмыз. Осыда көп ілгерілеушілік бар, сапалы. Сондай ақ шаһарда ана мен бала өлімі де төмендеген. Медицина қызметкерлері әлі де бұл көрсеткішті төмендетіп, халық саулығы үшін еңбегін аямақ емес. Бүгінде шаһардағы медициналық техника мен жарақтандыру көрсеткіші 77%-дан асады. Медицина саласындағы өзге де жетістіктер туралы ақпарат арнайы бейнеролик арқылы көрерменге паш етілді. Демографиялық өсім. Мегаполисте 2021 жылы 34578 нәресте дүние есігін ашса, оның ішінде 16471 қыз және 18107 ұл бала. Негізінен елдегі демографиялық көрсеткіш бойынша Шымкент әркез көш бастап келеді. Қуаныштысы сол, өткен жылы туылған егіздер мен үшемдердің саны көбейген. Нақтырақ айтқанда 2021 жылы 357 егіз бен 5 үшем дүние есігін ашқан. Адам өмірін ұзартуға септігін тигізетін дәрігер мамандығын ата-бабамыз бұрыннан құрметтеген. Мерекелік шара аясында дәрігерлерге арнайы концерттік бағдарлама ұсынылды. Опера және балет театрының әртістері өнерлерін ортаға салып, ақ халаттыларды төл мерекесімен құттықтады. Көгімдегі айым деген сені, көкшедегі қайың деген сені, көздің ашып жырақта жүрсе. Осылайша медицина қызметкерлері жылына бір келетін кәсіби мерекесін сән салтанатымен тойлады. Азиза Мадияр, Владимир Соколов, Мәдіжап Парханов, Нарньюс.